1968 жылы «Вечерний Алматы» қалалық газетінің алғашқы саны жарық көрді. Басылым қала әкімшілігі мен мәслихатының қоғамдық және мәдени ұйымдарының тұрмысындағы жаңалықтарды, кәсіпкерлік, іскерлік, сауда және көлік саласындағы ақпараттарды жариялап тұрады. 1992 жылы Қазақстан Республикасының инженерлік академиясы құрылып, оның президенті болып, қоғам және мемлекет қайраткері, техника ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі, Қазақстанның еңбек сіңірген ғылым қайраткері Өмірбек Жолдасбеков сайланды. 1939 жылы 2 қаңтарда композитор Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Мансур Сағатов дүниеге келді. Оның ақын толғауы, мерекелік кантанта, кантанталары, алия балеті, тағы да басқа музыкалық шығармалары бар. Үш жүз сексен жыл бұрын кардинал Ришелье француз ғылым академиясының негізін қалады. Аталмыш мекеме әдебиеттанушылардың бас қосуынан бастау алған. Бір мың сегіз жүз тоқсан тоғызыншы жылы актер ұлттық театр өнерінің негізін қалаушылардың бірі КСРО және Қазақ КСР мемлекеттік сыйлықтарының лауреаты Қазақстанның халық әртісі Елубай Өмірзақов дүниеге келді.